الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرميت مخترم جماعات بوغنغ بركنتك خديث مزدي أحمد مصند دا إمام طبراني دا كتاب دا سنان دا كيلجين عبدالله ابن عمر دا جيتكين خديثك تختلامس Сол хадисте пайгамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді. Тафаккару фи алаиллахи ва ла тафаккару филлахи. Алла Тағаланың жаратқан нығметтеріне пікір жүргізіңіздер. Алайда Алла Тағаланың өзіне пікір жүргізбеңіздер деді. Осы жерде біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бұйырып тұрған нәрсесі ол Аллах Тағаланың жаратылыстарына пікір ету. Біз Аллах Тағаланың жаратқан нәрселеріне пікір етсек, оларды қарасақ, зер салсақ, біз Аллах Тағаланың ұлық екендігін, шынайы жаратушы екендігін, мәңгі әлемнің иесі екендігіне көзіміз жетеді. Бәріміздің Алла Тағаланың алдынан келгеніміз, Алла Тағаланың алдынан баратындығымыз есімізге түседі. Сол себепті Құранда көп жерлерде осы нәрсеге бұйырған. Ақиқатында аспандар мен жерлерде теңіздердегі жүрген хайуанаттардың бәрінде, жер бетіндегі хайуанаттардың бәрінің жаратылысында Алла Тағалаға деген Аллах Тағаланың бір екендігіне, ол екендігіне үлкен белгілер бар. Біз осы нәрселерді көбірек ойлансақ, айналамызға көп қарасақ, Аллаға деген иманымыз, танымымыз күшейеді. Ал Аллах Тағалаға пікір жүргізу, ол дінімізде адасу екен құрметті жамағат. Біздің мына Аллах Тағала берген ақылымыз шектеулі екен. Бұл шектелген, басталуы бар, уақытша болған нәрсе, шексіз болған, мәңгі болған, жаратушы болған нәрсені ешқашанда қамти алмайды. Сондықтан Аллах Тағалаға пікір жүргізу ол ақида іліміндегі бидғат амалдардан болады, Құдай сақтасын. Өкінішке орай, осы мұсылман жамағаттарының ішінде өз бауырларымызда өзіміздің ағайындарымыздың мұсылмандарымыздың арасын фитнаға түсіріп бір қиын ойларға түсіріп Аллах Тағаланың қолы бар ғой білесің ба Аллах Тағаланың балтыры бар Аллах Тағаланың көзі бар Аллах Тағала көтеріледі Аллах Тағала түседі Аллах Тағала отырады деген бір Аллаға пікір жүргізетін жаман сөздер айтады. Әрине, бұл дінімізде қайтарылған нәрсе. Бұл мұсылмандардың ішіне келген фитна екен. Ал жоғары жақтағы хадис, осындай амал жасайтын бауырларымызға үлкен ескерту болады. Біз Аллах Тағаланы тануда неге бұйырылғанбыз? Біз білуіміз керек Алланың бар екендігін, Алланың бір екендігін, Алла Тағаланың мәңгі екендігін, құдірет иесі екендігін, оның жаратушы екендігін, Алла Тағаланың мәңгі екендігін. Біз соған құлшылық ету керек екенімізді түсінсек болды. Біздің алдымыздағы міндет осы екен. Ал Алла Тағаланың өзіне пікір жүргізу ол адасушылық екен құрметті жамағат. Сондықтан ондай бауырларымызға бірден тыйым салуымыз керек. Сөйлетпеуге тырысуымыз керек. Сөйлеп қоймай жатса, тыңдамай кетіп қалыңыз. Өйткені біз ол нәрседен бәрібір де ойлаған мен, пікір жүргізген мен ақылымыз жетпейді. Адасуға барамыз. Дәл осындай дінде бүлік шығаратындарды бұрынғы саляф солих ғұламаларымыз, ислам басшыларымыз бұларда сын қалып отырған. Соның бірі, ғұламаларымыздың бірі, имам Маликке де осындай бір фитна сұрақ қояды. Аллах Тағаланы истива дегеніне не дейсіз дейді?
сол кезде имам Малик ашуға келіп, шекесінен тері шығып, біраз үндемей тұрып, жауап береді. Яғни, Аллах тағаланың истива жасағаны белгілі, бірақ оның қандай нәрсе екені бізге белгісіз. Оған иман келтіріп сенуіміз, бірақ бізге парыз, ондай жайлы сұрау, яғни Аллах тағаланың өзіне қатысты ісі жайлы сұрау, дінімізде бидғат дейді. Бұны мына мәжілістен, мына мешіттен шығарып жеріңіздер дейді. Сондықтан дінді жеткізу, ол Аллах тағалаға пікір еткізу емес, дінді түсіну, ол Аллах тағаланың осы жаратқан нәрселеріне пікір жүргізіп, Аллах тағаланың ұлықтығын танып, құлшылық жасап өту екен. Аллах тағала баршамызды адасудан, шеттен шығудан сақтасын. Баршамызды Аллах тағала өзінің тура жолында етсін. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Ахир дауана, альхамдулиллахи раббиль аламин.